Бүгін теңіз жағалауында бір мезетте 100 тақтада шахмат ойын өтеді. Шараға Азияның үздік шахматшысы Бибісара Асаубаева мен Үндістанның Ченнай қаласында өткен 44-ші дүниежүзілік шахмат олимпиадасының жеңімпазы Джахонгир Вахитов пен Жавахир Синдаров қатысады. Олардың келудегі мақсаты 17-ші қыркүйек күні әйелдер арасында өтетін FIDE ойынына қатысатын Бибісараға қолдау көрсету. Оларды бүгін облыс әкімінің орынбасары Ұлықбек Тіналиев қабылдап, алдағы ойындарына сәттілік тіледі. Айта кетейік, биыл өңірде жергілікті спортшыларды қолдау үшін 1500-ден астам спорттық шара мен чемпионат ұйымдастырылмақ. Чтобы приехали поддержать меня перед мені жарыстың алдында қолдау үшін келгендеріңізге көп рахмет. Мен қазір 17-ші қыркүйекте болатын ойынға дайындалып жатырмын. Өйткені лайықты нәтиже көрсеткім келеді. Тәжірибе алмасу мақсатында сіздерді осындай құрметті қонақ ретінде шақырып отырмыз. Сондықтан да тағы да қош келдіңіздер деп айтамыз. Жалпы осындай кездесу облыс әкімі өзі Нұрлан Асқарұлы қолдаған болған болатын. Екі елдің арасында осындай қарым-қатынас ары қарай нығая берсін деген мақсатта біз шақырған болатынбыз.